Үндеу жариялана салысымен мәжілістің жалпы отырысында дауысқа түсті. Депутаттардың бірі парламентті жасарту керек десе, бірі қайта сайланудан үмітті екендерін айтып ағынан жарылды. Қалай болғанда да бастама бір ауыздан қолдау тапты. Мәжілісмендер депутаттық мандатпен қоштасуға неге асықты? Жауабын әріптесім Назерке Әбдірахманқызы біледі. Апта сайын өтетін әдеттегі жалпы отырыс жаңа жылдың басты тақырыбына айналды. Депутаттар төменгі палатаны тарату туралы елбасыға үндеу жолдап, елді аузына қаратты. Үш партияның өкілдері парламент мінберінен сөз сөйлеп, мерзімнен бұрын сайлау өткізу туралы бастама көтерді. Депутаттардың барлығы әріптестерін бір ауыздан қолдап, дауыс берді. Қазір біріншіден біз уақытын үнемдейміз, қаражатын үнемдейміз, және біз жан жақтағы жағдайларды өздеріңіз біліп отырсыздар ғой. Біз бұл жерде мемлекеттік тұрғыда ойлап, сондай қадамға барып отырмыз. Мемлекеттің болашағы үшін. Елбасының жариялаған ұлт жоспары қазақстандық арманға бастайтын жолды орындау ешқандай кедергіні күтіп отырған жоқ, уақыт көп тұрмейді, сондықтан оны барынша жылдамдатып іске асыру қажет. Соңғы рет мәжіліс сайлауы 2012 жылдың қаңтарында өтті. Осы уақыт аралығында талай маңызды құжаттар қабылданып, елдің дамуына негіз болатын заңдар күшіне енді. Енді депутаттардың басым бөлігі тарихи миссиямызды аяқтадық деп отыр. Атқарылған жұмысқа бағалары 10. 5-ші шақырым мәжіліс депутаттары халықтың игілігіне жалпы жұмыс істеді, сайлаушылармен тығыз байланыста болды, ашық түрде кездесулер өткізді, әр мәселелерін көтерді. Мен ойлаймын, жоғары деңгейде 5-ші шақырым жұмыс атқарды. Жақсы деп жұмыс істедік деп ойлаймын. Неге десеңіз, өзіңіз білесіз, 80-нен астам заңды шығардық. 5 институционалдық реформаларды қолдап. Айтпақшы, 5-ші шақырылымдағы 107 депутаттың 83-ші Нұр Отаннан, 8-і Ақ жол, 7 депутат Қазақстан коммунисті халық партиясының өкілдері, 9 депутатты Қазақстан халқы ассамблеясы сайлаған. Ал депутаттық корпустың тең жартысы зейнет жасына жеткен азаматтар. Әрбір саяси партияның өзінің саясаты бар. Егер партия біз жастарды алға саламыз десе, олардың кандидаттары жас болады. Егер белгілі бір саяси партия біз басқа жолмен жүреміз десе, олар өздері біледі. Сондықтан оның бәрі сайлау көрсетеді. Оның бәрі халықтың ниеті көрсетеді. Халық ниет танытпастан бұрын бұл бастаманы елбасы қолдау керек. Саяси науқанның қажеттігі бар ма, жоқ па, бұл ақордада шешіледі. Әріптестерінің пікірін қолдағанмен депутаттық мандатпен қоштасуға асықпайтын мәжілісмендер де жоқ емес. Әсіресе көгілдір экраннан түспейтін халық қалаулылары журналистерді сағынатындарын айтып, ағынан жарылды. Әріптестеріміз біледі, мені делегат қып сайлай ма, сайламай ма. Делегат қып сайласа, мен кірем. Делегат қып сайламаса, енді басқа жұмыс істейсін. Енді бар ғой, осы жерге біраз жұмыс істедім, да, сіздерді танимын, білемін. Енді бар ғой, енді кірмей қалсам, сіздерді сағынамын, енді не істеймін. Мерзімінен бұрын мәжіліс сайлауы өтеді ме? Мұны уақыт көрсетеді. Дегенмен заң шығарушы органды тарату ел тарихында алғаш емес. Назерке Әбдірахманқызы, Ержан Қанапияұлы, Аманжол Байғазин, 24 KZ, Астана.